Умар Молдогожин атындағы орта мектебі, психологиялық жаттығулар, мектеп психологы Искакова Бұлбұл Бұрқытбековна. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Карантин кезінде сабақ арасындағы үзілістер уақытында немесе қатты шаршаған кездерде мен сіздерге бірнеше жаттығуларды орындауға шақырамын. Бірінші жаттығу. Ақпаратты алам. Ақпаратымызды екіге бөліп, бұл жаттығу барынша өзіміздің зейінімізді дамытуға арналған. Нұсқау бойынша қолдарыңыз бір-біріне қарама-қарсы тұру керек. Одан кейін қағазды алып, умаждаймыз. Одан кейін бұны екі қолдың көмегімен қайтадан қалпына келтіруге тырысамыз. Барынша жаңағы қалпына келтіреміз. Бұл жерде басты жаңағы біздің мақсатымыз шыдамдылық және берілген тапсырманы аяғына дейін орындау. Көрсеңіздер, менің сол жағында қағаз тез қалпына келді де, оң жақта қағазым әлі де қалпына келмей тұр. Соған қарағанда менің сол жақ ми бөлігім жақсырақ жұмыс жасайды. Келесі жаттығулар топтамасы ішкі қысымнан арылуға бағытталған лимон жаттығуы. Аңғайлы отырып, көзіңізді жұмып, ойша қолыңызға лимонды алыңыз. Ең бірінші оң қолыңызбен барынша лимонның шырын сығып тастауға тырысыңыз. Босансыңыз. Енді лимонды сол қолыңызға алып, жаттығуды қайталаңыз. Барынша күш салып, шырынын сығып тастауымыз керек. Енді жаттығуды бір уақытта екі қолмен орындаңыз. Босансып, тыныштық жағдайымен рахаттаныңыз. Келесі жаттығуымыз шыбын деп аталады. Мақсаты бет бұлшықеттерінің шашырауын жоғалту. Ыңғайлы отырып, көзіңізді жұмып, енді елестетіңіз. Сіздің мазаңызды жаңағы ұшып жүрген шыбын бетіңізге қонғысы келіп жүр. Ол біресе сіздің бетіңізге, біресе мұрныңызға, кейде ерніңізге, кейде маңдайыңызға қонғысы келіп жүр. Сіздің тапсырмаңыз жаңағы бұл шыбынды бетіңізден қуып жіберу. Әуе шары жаттығу арқылы бұл шығет шаршауы мен босансу жағдайын басқаруға бағытталған. Тұрыңыз, көзіңізді жұмып, қолыңызды көтеріңіз, ішіңізге ауа тартыңыз. Өзіңізді үлкен әуе шары деп елестетіңіз. Денеңіздің бос шығеттерін жинақтап, осы жағдайда 1-2 минут тұрыңыз. Содан соң шарда кішкене тесік пайда болды деп елестетіңіз. Жаймен ауаны жібере бастаңыз, сонымен бірге дене бос шығеттерін қолдың, буындарын, мойын, дене, аяқ босаңыста бересіз. Алған әсеріңізді жаттап қалыңыз. Жаттығуды психоэмоциялық жағдайыңыз артқанша қайталай беріңіз. Мұз жаттығу мақсаты бұл шығет шаршау мен босансу жағдайын басқару. Тұрыңыз, көзіңізді жұмыңыз, қолыңызды жоғары көтеріңіз, өзіңізді мұз не балмұздақ деп елестетіңіз. Денеңіздің бар бұл шығетін жинақтаңыз. Осы әсеріңізді есте сақтаңыз. Осы жағдайда 1-2 минут қозғалсыз тұрыңыз. Енді күннің жылуына сіз жаймен еріп барамын деп елестетіңіз. Жаймен қолыңыздың буындарын, сосын иық бұлшықеттерін, мойныңызды, денеңізді, аяғыңызды босансатыңыз. Босансу жағдайынан алған әсеріңізді есте сақтап қалыңыз. Келесі жаттығулар, бұлар кішкене күрделендіре түседі. Бұл жерде бір уақытта екі қолымен жазу, немесе сурет салу, бұл жаттығу адамның ойлау қабілеті мен зейінін дамытады. Ең бірінші қарапайым фигураларды салудан бастап үйренуге болады. Мысалы, үшбұрыш, шаршы, одан кейін әріптер мен өрнектерге көшуге болады. Бұл жерде қиындығы бір мезетте бірден сіз жазып кетпейсіз. Сондықтан да қарапайым жаңағы фигуралардан үйренуге болады.